Ирактың Мосул қаласында бекінген Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы сатқындық жасаған ондаған содырды дарға асты. Үкімет әскерінің қыспағына шыдамай бекіністі тастай қашқан олар осындай қатал жазаға душар болған. Бұл туралы Ирактың әскери бақылау қызметіне сілтеме жасаған жергілікті арналар мәлімдеді. Қаза тапқандардың дені араб елдерінің азаматтары. Айта кету керек, Мосул қаласы 2014 жылдан бері лаңкестер қоршауында қалған. Бүгінде оны азат етуге Ирактың үкімет әскері мен сол елдегі күш жасағы және Аль-Хашад аш-Шааби сарбаздары жұмылдырылған.